Kaç maçta kalacak mısın? Gazete? Dolaşmadın? Dolaşmadın? Tatlı gibi takip kim kaysa soktu? Kaç maçta oynamadın? Қоғамдық көліктің жолаушылары жол апатынан кейін бірі шығатын есік іздесе, енді бірі әйнектен шығуға мәжбүр болды. Қатты қорқып қалған жолаушылар оқиға орнына келген жедел жәрдем көлігіне сыймағандықтан тағы екі бригада шақырылды. Көмек келгенше науқастар дәрігерлердің алдында кезекте тұруға мәжбүр болды. Ал 77-ші бағыттағы газелдің кондукторы автобус жүргізушісі бұрылыс жасамай тұрып бізді өткізу керек еді деп айтып қалды. Автобус поворот жасап, прямой кеп қалды. Сол болды, оның қанасы тіке өтіп отыр. Бірден бұрылып кетті. Сол мен екі ортада соғыс болды, сол. Сізде қанша пассажир бар ішінде? Последний. Қоғамдық көліктерге лық тола болған жолаушылардың 8-і қалалық ауруханаға жеткізілген. Автобустағы жолаушылар жеңіл жарақат алса, газелдегі жолаушылар қатты зардап шекті. Қазір олар емделіп жатыр. 8 адам жарақат алған. Тексеру кезінде бір науқасқа 54-ші жылғы басының жабық ми жарақаты, мидың шайқалу диагнозымен жедел нейрохирургия бөлімшесіне жатқызылды. Қазіргі таңда науқастың жағдайы орташа ауырлықта, ем қабылдап жатыр. Қалған 7 науқас жеңіл дене жарақатын алған, денесінің кеуде қуысының жұмсақ тіндерінің ұрылуы, соғылуы диагнозымен алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, жергілікті емханаға қайтарылды. Түскен 8 науқастың 3-і әйел кісі, 5-і ер кісілер. Ірі жол апаты 1-ші ақпан күні кешкі сағат 19:00 шамасында болған. Тәукехан даңғылы мен Аймауытов көшесінің қиылысында номері 93-ші бағыттағы автобус пен номері 77-ші бағыттың шағын автобусы соғысты. Бүгін екі көлікте айып тұрағына қойылды. Осы жайтқа байланысты Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 610-ші бабы бойынша әкімшілік іс қозғалып, қазіргі таңда тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сараптамалар тағайындалды. Сараптаманың қорытындысы бойынша кінәлі автокөліктің жүргізушісі анықталады. Ішкі істер департаментінің өкілі хабарлағандай, жүргізушіге қатысты әкімшілік іс қаралып жатыр. Ал ақпараттық сайттарда пікір жазған оқырмандар қоғамдық көлік жүргізушілерін қатаң жазаға тарту керек дейді. Себебі жеңіл жазамен құтылған жүргізуші жолаушы үшін жолда қайта жарыспасына ешкім кепілдік бере алмайды. Ернар Балабеков, Ғани Бектемесов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.